Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Сіздердің назарларыңызға академиялық жазу пәні бойынша 8-ші дәріс. Тақырыбы зерттеу жұмысының жазылуы мен ресімделу тәртібі. Мынадай сұрақтарды қарастырамыз. Кіріспе және қорытынды бөлімдерді жазу, негізгі бөлімдерді жазу, зерттеу жұмысын жазу кезінде орын алатын қателіктер, жазбаша жұмысты ресімдеу, сілтемелер мен әдебиет тізімін ресімдеу ережесі. Жарияланым деп нені танимыз, библиографиялық тізімді ресімдеу. Зерттеу жұмысының кіріспе және қорытынды бөлімінде не жазу керек? Жалпы тақырыбымызды анықтап алғаннан кейін, мақсатын, міндеттерін айқындап алғаннан кейін, біз жұмысты жазуға кірісеміз. Кіріспе бөлім зерттеу жұмысының бағдарламасы секілді. Бұл бөлімде зерттеу тақырыбының өзектілігі, тақырып аясының шегі, зерттеудің басты мәселесі, мақсаты мен міндеттері, қорғауға ұсынылатын тұжырымдарыңыз, зерттеу жаңалығыңыз, зерттеу жұмысына қолданылған ғылыми әдістер, жұмыстың теориялық және практикалық құндылығы, зерттеудің сынақтан өтуі бар болған жағдайда. Күтілетін нәтижелер жұмыстың құрылымы жазылады. Зерттеу бөлімі әдетте көп болмайды, 2-3 беттен әрі аспайды. Мысалға, дипломдық жұмыс немесе диссертациялық жұмыстар үшін өте көп жазылмайды. Қорытынды бөлімде зерттеудің негізгі бөлімінде айтылған ойлардың жиынтық тұжырымдары берілуі тиіс. Яғни, осы жұмысты зерттеу барысында қол жеткізген нәтижелер, дәлелдемелер, дәйектемелер тағы да басқалар көрсетіледі. Жалпы тұжырымдар мен шешімдерден кейін қарастырылып отырған зерттеу саласының болашақтағы даму жолдарын да көрсетуге болады. Зерттеудің негізгі бөлімінде не жазу керек? Зерттеудің негізгі бөлімін жазу барысында ең басты ережені сақтаған дұрыс. Мәтін құрылымы тезис аргумент байланысына бағыну тиіс. Жұмыстың теориялық немесе эксперименттік сипатына байланысты бұл ереже әртүрлі жолмен іске асырылуы мүмкін. Мысалға, теориялық жұмыс алатын болсақ, мұндай тақырыпты дереккөздерге қысқаша, бірақ барынша толық шолу жасаумен бастауға болады. Бұдан соң зерттеуімізде қойылған мәселені түсіндіретін қандай да бір идея немесе тұжырым тезис беріледі. Бұл идея өзіңіздікі немесе сіздің түсіндіруіңізбен ұсынған басқа адамның идеясы болуы мүмкін. Осындай идеяны ұсынғаннан кейін мәтіннің басты бөлігі аргументтерге көшесіз. Мысалдарды жалпы ережелердің, көзқарастардың көрінісі ретінде немесе құрғақ логикалық теориялық тұжырымдарды жандандыру үшін қолдануға болады. Мысал ретінде заңнамалық құжаттарды келтіруге болады. Бұл мысалдар ереже ретінде дәлелдеуді қажет етпейді. Дегенмен, мұндай ережені барлық ғылыми зерттеулерде қолдануға келе бермейді. Олай болса, аргумент қалай құрылуы тиіс. Аргумент келтірудің көптеген жұмысқа тән әдістері бар. Жұмыста қандай да бір автордың ғылыми көзқарастары, тұжырымдары талданады. Автор немесе авторлардың ғылыми көзқарастарына талдау жасап қою ғана жеткіліксіз. Мәселеге сыни көзқараспен қарау қажет. Сыни аргумент жақсы жұмыс шықпайды. Сыни аргументті түрлі тәсілдер арқылы беруге болады. Мысалы, түрлі авторлардың көзқарастарын қарама-қарсы қойып, екі көзқарасты салыстыру арқылы өз ұстанымыңызды көрсетуге болады. Келесі тәсілде сыни аргументті бірінші жақтан беріп, өз тұжырымдарыңызды теориялық дәйектемелер арқылы дәлелдеп беруге болады. Егер жұмыс эксперименттік сипатта болса, онда құрылымы сәл өзгереді. Алдымен зерттеу тақырыбына байланысты тез ұсынылады, мұнда да әдебиеттерге шолу жасалынады. Кейін эксперименттің қойылуы, құралдар мен құрылғылардың сипаттамалары, жұмыс жасау принциптері, эксперименттің сипатын ашатын әдістемелік бөлік жазылуы тиіс. Соңында эксперименттік зерттеу нәтижелері алынып, талданады. Эксперименттен алынған нәтижелердің теориямен сәйкестігі, дұрыстығы тексеріледі.
алынган нәтижелерге теориялық негіздемелер көрсетілуі тиіс. Ғылыми тақырыппен жұмыс жасау кезінде студенттер тақырыпты қазіргі заман мен қазіргі заманғы мәселелермен байланыстыру керек па деген сұрақты жиі қояды. Мұндай талап қойылмайды. Дегенмен, зерттеуіңізді қазіргі күнмен байланыстыра алсаңыз, оқырманның қызығушылығы артуы мүмкін. Бұл айтылған мәселелер зерттеу тақырыбының өзектілігін көрсету кезінде де алдыңғы орынға шығады. Зерттеу жұмысын жазған кезде жиі орын алатын қателіктер. Жұмыстың тақырыбын таңдаумен байланысты. Мұнда жұмыстың тақырыбын таңдау кезінде өте ауқымды қылып алудың қажеті жоқ. Мейлінше тар тақырыпты таңдаған дұрыс. Және де тақырыптағы сөздердің байланысы бір-бірімен мағыналық байланыста болуы қажет. Тақырып атауы жақсы, жұмыс мазмұнында көңілден шығады, бірақ екеуінің арасында байланыс жоқ. Бұл жағдайда да тақырыпты не болмаса тақырыпты өзгертуге, не болмаса жұмыс мазмұнын сол тақырыппен сәйкестендіруге қажет болады. Зерттеу тақырыбы мен мазмұны бір-біріне толық сәйкес, алайда берілген тақырып ашылмай қалған. Мұнда да бірнеше мәселелерді айтып кетуге болады. Бұл жағдайдағы мысалға көп зерттеуші өте көп көлемде ақпаратты жинап алуы мүмкін. Соның салдарынан ол қажетті ақпаратты бермеуі мүмкін. Жұмыс барысында негізгі тақырыптың мазмұнын ашатын ақпарат дұрыс берілмеуі мүмкін. Дайын материалдарды қорытынды мәтінге жинақтау мәселесі. Мысалға, жеке бөліктер бойынша материалдар жинақтап, оны тараулардың бөлімдеріне қойған кезде, тараулар мен бөлімдерінің арасында сәйкессіздік құрылымы бойынша үйлесімсіздік орын алуы мүмкін. Бұл жағдайда да осы тараулардың және олардың бөлімдерінің арасында үйлесімділікті жасауда мұқият болған дұрыс. Жұмыс көлемімен байланысты болатын қателіктер. Соңғысы. Бұл мысалға кейбір жұмыстарды өте көп жазылуы мүмкін. Артық нәрселер жазылып кетуі мүмкін. Яғни қойылған талаптан тыс көлемде берілуі мүмкін. Бұл кезде мысалға кіріспеде әдебиеттерге шолу бөлімінде нақты бұрыннан мысалға белгілі бір ақпараттар, анықтамалар берілуі мүмкін. Мұндай нәрселердің барлығын жаза берудің қажеті жоқ. Нақты зерттеуіңіздің тақырыбыңыз бойынша ғана мәліметтерді берген дұрыс. Жазбаша жұмысты ресімдеу. Мазмұндық ғылыми тұрғыдан өте сәтті орындалған жұмыстың ресімделуінен қателіктер аңғарылса, жалпы еңбектің сапасын, оқырманның көзқарасын төмендетеді. Ғылыми жазба жұмысты ресімдеудің қабылданған ережелері болады. Бұл ережелер журналдың оқу орнының қандай да бір мемлекеттің ғылыми тәжірибесінде ресми бекітіледі. Кез келген ғылыми жұмысты 4 міндетті бөліктен құралады. Олар титулдық бет, мазмұн, негізгі мәтін, библиография. Кейде бұларға материалдың сипатына қарай аңдатпа, түрлі қосымшалар берілуі мүмкін. Ғылыми жазба жұмыстарды ресімдеудің әрбір қабылданған ережелеріне сәйкес осы бөліктер бойынша жұмысты жазып шығамыз. Сілтемелер мен әдебиет тізімін ресімдеу ережесі.
Сілтеме жұмыс жазу барысында қолданылған, бұрын жарияланған немесе жарияланбаған қағаз немесе электронды түрдегі мәтіндер. Сілтеме тек қана пайдаланылған әдебиетке ғана емес, сіздің жобаңыздың жүзеге асуына септігін тигізген адамдарға, мәліметтерге, ұйымдарға да жасалуы мүмкін. Қаржылық қолдау білдірген тұлғалар немесе ұйымдарға, жобаны бірлесе орындаған әріптестеріңізге, жоба жетекшісіне сілтеме жасағаныңыз дұрыс. Кей жағдайда материалдық қолдау көрсеткен әріптестерге немесе отбасы мүшелеріне де алғыс айтылып жатады. Егер қандай да бір басылымда жарық көрген жұмысқа сілтеме жасалса, бекітілген стандарт бойынша ресімделеді. Егер баспада жатқан жұмысқа немесе қолжазбаға сілтеме жасалатын болса, онда қосымша тиісті түсіндірулер жазылуы қажет. Оқу немесе ғылыми жұмыстарды, яғни реферат, курстық жұмыс, диплом жұмысы, мақала, баяндама, диссертация, ресімдеу ғылыми зерттеу жұмыстарының маңызды кезеңі болып табылады. Бұл кезеңге мыналар кіреді. Дәйек сөздер мен сілтемелерді пайдалану, осы тізімдегі құжаттарды библиографиялық сипаттау. Әдебиет тізімін ресімдеу. Әдебиет тізімі кез келген ғылыми жұмыстың негізі болып табылады. Бұл тізімге жұмыста сілтеме жасалған тақырыпқа қатысы бар әдебиеттер, мұрағат материалдары, көрген туындылар кіреді. Тізімдегі әдебиеттердің берілу нұсқалары, әліпбилік, құжаттардың типтері бойынша, жүйелік, пайдалану реті бойынша және хронологиялық болып бөлінеді. Әдебиеттер дерек көзі ГОСТ 7.1.2003-ке сәйкес ресімделеді. Жарияланым деп нені танимыз? Ғылыми зерттеулер саласында жазу түріндегі барлық мәтін жарияланым деп есептелмейді. Мәтіндерді шартты түрде жарияланым, жартылай жарияланым және жарияланым емес деп бөлуге болады. Мәтіндерді бұлайша бөлу белгілі бір талаптардың сақталмауымен байланысты. Бұл талаптарға мыналар жатады. Мәтінді құру мен ресімдеудің академиялық стандарттарының сақталуы, кәсіби қауымдастықтың мәтін мәртебесін растауы, дерек көздің тұрақтылығы, мәтін мазмұнының тұрақтылығы, мәтіннің қол жетімділігі. Мәтінді құру мен ресімдеу стандарттарының сақталуы, жарияланым деп аталатын барлық мәтінге қойылатын бірінші талап, яғни тақырып таңдау, жоспар құру, кіріспе, негізгі қорытынды бөлімдерді жазу, аргумент, тезис келтіру, дерек көзбен жұмыс тағы да басқа. Бұл талаптар туралы жоғарыда айтылды. Бұл тұрғыдан алғанда зерттеу жұмысында газет мақалаларына сілтеме жасамауға тырысу керек. Себебі газеттік жарияланымдарда бұл стандарт сақтала бермейді. Мәтіннің айтылған стандарттарға сәйкестігіне көз жеткізуде екінші талап көрінеді. Мәтін мәртебесін кәсіби қауымдастық растауы тиіс. Яғни, автордан басқа мамандар ұсынылып отырған мәтін үшін жауапкершілік алуы қажет. Бұл мамандар қатарына жауапты редакторлар, кәсіби редакторлар мен корректорлар, рецензенттерді жатқызуға болады. Жарияланымның үшінші маңызды сипаты – дерек көздің тұрақтылығы. Яғни оқырман кез келген уақытта көрсетілген мәтінді қиындықсыз тауып алу мүмкіндігі. Қағаз түріндегі жарияланым жағдайында жетекші көпшілік кітапханалар, сондай-ақ шығатын барлық басылымдардың бақылаудан асын сақтап отыратын мекемелер мұндай мүмкіндікті қамтамасыз етеді. Бұл талап әсіресе электронды мәтіндер үшін өте маңызды. Осы ретте ғаламтор желісінен алынған материалыңыздың алынған күнін және сайттың жаңартылған күнін көрсетіп қойған дұрыс. Себебі ғаламтор бетіндегі материалдар бүгін бар болса, келесі күні ол болмауы мүмкін. Яғни тұрақтылығы сақталмауы мүмкін. Сол себепті оның сайттың соңғы жаңартылған күні мен
Ақпарат алынған күнді жазып қойған дұрыс. Мазмұн тұрақтылығы деп аталатын келесі талапта мәтінді электронды түрде орналастырумен байланысты. Ғаламтор мәтіні шексіз сипатта, оны жалғастырып, өзгертіп жаза беруге болады. Сол себепті мұндай мәтінді жарияланым деп санауға келмейді. Соңғы талап мәтіннің қол жетімділігімен байланысты. Ол мына белгілерге сәйкес шектелуі мүмкін. Қызметтік құпия, коммерциялық пайда іздеу, техникалық және ақпараттық шектеулер. Қағаз немесе электронды түрдегі мәтін мемлекеттік немесе корпоративті құпияны сақтаумен байланысты мамандар мен көпшілік үшін жабық болуы мүмкін. Осыған орай дереккөздерді іріктеу ісіне үлкен жауапкершілікпен қараған дұрыс. Библиографиялық тізімге нені енгізу қажет? Библиографиялық тізім мәтіннің маңызды бөлігі. Осы тізім бойынша зерттеуге баға беру басталады. Қарастырылып отырған мәселе бойынша сізге дейінгі зерттеулер міндетті түрде көрсетілуі тиіс. Библиографиялық тізімге зерттеу кезінде нақты қолданылған әдеби, ғылыми статистикалық және басқа да дереккөздер енгізілген дұрыс. Қажет деп санасаңыз, жұмысыңызда нақты қолданылмаған, дәйек сөз келтірілмеген, бірақ сіздің қандай да бір идеялық ұстанымдарыңызды көрсететін дереккөздерді беруіңізге болады. Назар салып тыңдағандарыңызға рахмет.